Ақтөбе қаласында мемлекеттік кірістер басқармасы салықтық рақымшылық мерзімі осы жылдың 31 желтоқсанында аяқталатынын хабарлайды. Заңнамаға сәйкес негізгі қарызды жаңа жылға дейін өтеген жағдайда 2020 жылдың 1 сәуіріне есептелген өсімпұл есептен шығарылады. Бұған жер, мүлік немесе көлік қарызы бар адамдар жатады. Және де көлік құралдарына жеке тұлғалар үшін ағымдағы жылдың 31 желтоқсанынан кешіктірмей төлеу қажет. Сол сияқты мемлекеттік кірістер комитетінде е-салық мобильдік қосымшасы орнатылған. Яғни салық әмияны, сол салық әмиянсыз толтыра отырып, үйден шықпай-ақ барлық салықтарды төлей аласыздар.